Асыл анам нұр шашқандай келбетің, сенсіз басып жүре алам ба жер бетін? Бір қолыңмен балаң жатқан бесікті, бір қолыңмен ұлы әлемді тербеттің. Құрметті ағайын туыс, құда жекжат, құрбы құрдас, дос жарандар, сіздерді аяулы Қатира анамыздың 70 жас мерейтойының қадірлі сый қонағы болуға шақырамыз. Келе ағайын, қуаныштан қалмаңыз, қуанышты қуанышқа жалғаңыз. Шақырамыз мерейтойға келіңіз, шалқып тасып тілек айтып беріңіз. Той салтанаты 2023 жылдың 17 наурыз күні сағат 19:00-де басталады. Мекен жайымыз Талдықорған қаласы, Ақын Сара көшесі 122, бөлшек 136, Шаған мейрамханасы. Той иелері, ұл-қыздары, немере шөберелері. Ешқашан қартаймайды. Сіздерді асыға күтеміз. Қияға шырқарыңмын.